Армыстар, ТДК 42 телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі. Студияда Айдан Айбекқызы, алдымен аңдатпа. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі тұтыну кредиттерінің ең жоғарғы сомасына шектеу енгізуді ұсынды. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінде халықаралық байланыс артқан. Шыңғырлау ауданы Ақбұлақ ауылындағы білім ошағында ұстаздар арасында дау шықты. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі тұтыну кредиттерінің ең жоғарғы сомасына шектеу енгізуді ұсынды. Себебі несиеге батып жатқандар саны күрт өскен. Агенттік төрағасы Мадина Әбілқасымованың айтуынша, тұтыну несиесі сегментінде соңғы 3 жылда өсім байқалып отыр. Ұлттық банк ұсынған ақпаратқа сәйкес, биылғы 8 айда тұтыну кредиттерінің портфелі 9,2 триллион теңгеден асады. Өз кезегінде парламент мәжілісінің төрағасы Ердан Қошанов қазақстандықтардың 84%, яғни 8,4 миллионнан астам адамның қарызы бар екен. Соңғы бір жарым жыл ішінде бұл көрсеткіш 27%-ға өскен. 90 күннен кешіктірілген қарыз көлемі шамамен 1,4 триллион теңгені құрайды. Осылайша 1,7 миллион адам қарызын уақытылы төлей алмай отыр. Бүгін несиеге батқан халықтың мәселесі парламенттік тыңдауда талқыға салынды. Түркістан облысынан келген Мөлдір Тұрысбекова көппалалы ана. Бір басында 4 несиесі бар. Күйеуі 4 баламен тастап кеткен. Мөлдірдің өтеп отырған несиесінің ішінде автокөлік несиесі де бар. Бірақ көлікті күйеуі өзімен алып кеткен. Ал несиесі әлі жабылмаған. Тұрысбекованың тапқан таянғаны несиені жабуға кетіп жатыр. Көппалалы отбасы бүгінде жәрдемақыға күн көруде. Көлік алғам. Көлік кеуіме көлік ап бергем, кейіна жарасқан екен, көлік кеуімнің атында кетті. Кеуімнің аты, кеуім өзі ағасын атына жас болған, и мен ол көлікті ала алмадым қайтып. Бірақ қарыз менің мойнымда қалды. Процент қанша процент? Қанша процент? Кредитім, мен негіз договорларды оқымаған екен, кейін осы қарызсыз қоғамға келген екен, договорларды оқи басан, почти 38%-ға дейін. Бүгінде Мөлдір қарызсыз қоғам жобасына қатысып, қаржылық сауаттылығымды арттырып жатырмын дейді. Дегенмен оған мойындағы несиені толық өтеу міндеті тұр. Бұл несиеге белшеден батқан 8 миллион 400 мың адамның бір ғана мысалы. Екінші деңгейлі банктер мен микроқаржы ұйымдары азаматтардың табысына қарамай, тұтынушылық кредитті оңды-солды беріп жатыр. Жалақысы 100-150 мың теңгені құрайтын адам ай сайын 400 мың несие өтеуі керек сияқты деректер көп. Депутаттардың айтуынша, бір басында 20 несиесі бар адамдар да тіркелген. Осының бәрі несие проблемасының қаншалықты асқынып кеткенін көрсетеді. Ел халқы несие қамытын киіп отыр, дейді мәжіліс төрағасы. Қазіргі уақытта халықтың 84%-ында, яғни 8,4 миллионнан астам адамның қарызы бар екен. Соңғы бір жарым ішінде бұл көрсеткіш 27%-ға өскен. 90 күннен кешіктірілген қарыз көлемі шамамен 1,4 триллион теңге. Яғни 1,7 миллион адам қарызын уақытылы төлей алмай отыр деген сөз. Өз кезегінде Ерлан Қошанов үкіметке төлем қабілеті жоқ қазақстандықтарға кредит алуға тыйым салуды ұсынды, тіпті заңмен бекіту керек деді. Көп жағдайда азаматтар қаржылық сауаттылықтың жоқтығынан кредитке белшеден батып жатыр, дейді мамандар. Тапқан табысы тамағына әрең жетіп отырғандар тұрмысты қажеттілігіне несие алады, яғни қазақстандықтардың табысы төмен. Халықтың табысының төмен екендігіне де кеп тіреліп отыр. Өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік біздің бюджет ол әлеуметтік мәртебесіне ие. Себебі біздің жалпы шығыстарымыздың 46%-ы бұл әлеуметтік шығыстар. Әрине, мемлекет тек қана жалақыны көтеруден бір мәселені шеше алмайды. Себебі ең басты мәселе бұл жұмыс орындарын ашу. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің төрағасы Мадина Әбілқасымова 2021 жылдан бастап проблемалы қарызы бар қазақстандықтардың саны өсіп жатқанын айтты. Еліміздегі жеке тұлғалардың несиелерінің жалпы көлемі 18 триллион теңге, ал қарыз алушылардың саны 8 миллионнан асады. Биыл 8 айда тұтынушылық кредиттер портфелі 9,2 триллион теңгеден асты. Сондай ақ қарызын қайтара алмайтын тұрғындардың саны да өсті. 2023 жылдың сәуірдегі жағдайы бойынша Қазақстанда 7 миллионнан аса адам банкте несие алған. Несиенің жалпы сомасы 15 триллион теңгеден асады. Әбілқасымова тұтынушылық несие сомасын шектеуді ұсынды. В этой связи, как дополнительную меру ограничения чрезмерного роста потребительских кредитов. Бүгінде ірі сомадағы тұтыну несиесінде белсенді беретін болды. Тұтыну несиесінің өсуіне халық тарапынан сұраныс артқан. Азаматтар тауарлар мен қызметтерді бөліп төлеуге алады. Тұтыну кредиттерін кәсіпкерлік мақсатқа пайдаланады. Кепілсіз тұтыну несиелері бойынша қарыздардың орташа мөлшері жыл басындағы 913 мың теңгеден 1 миллион теңгеге дейін өсті. Осыған байланысты тұтыну несиесінің шамадан тыс өсуін шектеу үшін агенттік қосымша шара ретінде тұтыну кредиттің максималды сомасына
заңнамалық деңгейде шектеу енгізуді ұсынады. Ал депутаттар несиеге батқан халықты құтқару жолын олигархтардан қайтарылған ақшамен шешуді ұсынды. Бірақ аш адамға ақыл қонбайды. Мына қымбатшылық кеңірдектен қысқан кезде ол адамға ақыл жүреме екен. Сіздер халықтың қарызын емес, бірнеше банкты біріктіріп, қыруар сауықтыру қаржысын бір банкке жинастырып, оның барлығын сыпырып сиырып алып кеткен Назарбаевтық олигархтарға тиесілі банкілердің халыққа береше қарызын негіздемейсіздер. Егер сол триллиондар қайтарылатын болса, халықтың қазіргі кредиттік қарызын 10 есе, 20 есе жауып тастауға болар еді. Осылайша тұтынушылық несие беру енді заңмен реттелмек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстан ұн бағасын реттеу мен тапшылыққа жол бермеу үшін көрші Ресейден астық алып отыр. Сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиевтің айтуынша, өткен жылы Қазақстан Ресейден 3 миллион тонна бидай сатып алды. Биыл болжам бойынша 2 миллион тонна алмақ. Бұл осы жаздағы ауа райының қолайсыздығынан тапшылық болмау үшін жасалып отырған қадам, дейді министр. Асатасы нанның бағасын реттеу үшін үкімет көрші Ресейден астық импорттауға мәжбүр. Өткен жылы Қазақстан Ресейден 3 миллион тонна астық сатып алса, биыл 2 миллион тоннасын алмақшы. Өздеріңізге мәлім, Қазақстан астық өндіруде әлем елдері арасында 14-ші орында тұр. Өзімізде бар жоғалы сапалы астықты көршіден импорттаудың қажеті қанша деген сұрақ туады. Сауда министрі жаз айларында ауа райының қолайсыздығынан астық өндіру көлемі төмендейді, оның соңы ұн тапшылығына әкеліп, нан қымбаттайды деген негізсіз дауруларға жол берді деп отыр. Салдарынан оңға баға шарықтап шыға келді. Жыл сайын біз өткен жылда мына РЖД мәлімет бойынша 3 миллион тонна Ресейден сатып алдық. Осы жылда прогноз бойынша 2 миллион болады. Бірақ дұрыс, сіз дұрыс айтып отырсыз, қазір осы мына ауырайы жағдай сәйкесіне біз тапшылық болмау үшін біз мына қазір Ресейден алып келіп жатырмыз. Ол біздің, мысалы, сіз айтып жатырсыз қой, өзіміз шығарамыз. Дұрыс шығарамыз, өзімізді қамтамасыз етеміз. Бірақ мына бағаны тұрақтандыру үшін, тапшылық болмау үшін Ресейден қазір алып келіп жатырмыз. Сауда комитетінің төрағасы Айдар Әбілдәбековтің айтуынша, Ресей ұнын сатып алудың тағы бір себебі, елдегі ұн өндіретін комбинаттар жылдың соңғы үш айында 650 тонна ұн шығарады. Оның 30% ғана ішкі нарыққа кетеді, қалғанының бәрі шетелге экспортталады. Сол кезде қазақстандық ұн қазіргі жағдайда ресейлік ұннан қымбат болуы мүмкін. Бұл орайда комбинаттар бәсекеге шыдай алмай қалады. Сол себепті комбинаттар көрші елден тікелей өздері ұн сатып алып, әрі қарай оны Өзбекстан, Ауғанстан, Тәжікстан елдеріне сатуға мүмкіндік алып отыр, дейді министрлік өкілі. Сондай-ақ көрші елдің арзан астығын қазақстандық құс еті мен жұмыртқа өндіретін фермалар қолданады. Өздеріңізге мәлім, биыл астық бағасының көтерілуі нәтижесінде 13 өңірде ұн бағасы өскенді. Бұл орайда құзырлы органдарға азық-түлік корпорациясының арзандатылған астығын өңірлерге жедел жеткізу және оны өңірлердегі ұн өндіруші операторларға беру үшін шұғыл шаралар әзірлеу тапсырылғанды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетінде халықаралық байланыс артқан. Бүгінде үлгілі оқу орны шетелдің 85 білім ордасымен бірлесе жұмыс істейді. Бұл туралы былтырғы жылдың есебін берген ректор Саламат Нұрмұханұлы мәлімдеді. Университет нақты қандай бағыттарды жолға қойған? Толығырақ әріптесім Нұрлыбек Бағыт айтып берсін. Халел Досмұхамедов атындағы Атырау университетіне қабылданатын студенттер саны жыл сайын 5% артып келеді. Бүгінде оқу ордасында 8235 студент білім алады. Университетте студенттер үшін мүмкіндік мол, себебі білім ошағы шетелдің 85 университетімен тығыз байланыста және халықаралық деңгейде білімін жетілдіре алады. Ал жақында түрік тілін жетік меңгерген 8 студент Түркия мемлекетіне оқуға аттанды. Университеттің ашықтығын, университеттің жариялығын, жалпы мына университеттің ғылыми академиялық тәрбие және мынау сайттарының жұмысына байланысты жарияланған қарап отыратын осы Вебметрикс рейтингісі бойынша 2022 жылы 11276 біз орындалып, жалпы бүкіл әлем бойынша 30991 жоғарғы оқу орнының ішінен осы рейтингке қатысып отқан біз қазақстандық жоғарғы оқу орындарының ішінен біз енді 119 жоғарғы оқу орны болатын болса, Қазақстанда біз 27-ші орында осы рейтингте тұрмыз. Ал енді бүгін мен бана тағы бір қарап шықтым, өзімен түртіп алыппын. Биометрикс бойынша біз 9411, Қазақстан бойынша 24-ші орынға. Тағы да 3 позиция біз көтерілген екенбіз. Яғни бұл университеттің жалпы ашықтығын,
және ғалымдардың әртүрлі зерттеулері және академиялық бағыттағы біздің жұмыстарымыздың нәтижесін көрсетті. Университет пен жергілікті атқарушы орган тарапынан студенттерге әлеуметтік қолдау көрсетуді жолға қойылған. Атап айтқанда, ата-ана қамқорлығынсыз қалған студенттерге 100, халықаралық республикалық олимпиада жеңімпаздарына 50, аз қамтылған мүмкіндігі шектеулі студенттерге 30, сондай-ақ спорт шебері атанғандарға 20% жеңілдік бар. Ғылымға келетін болсақ, бұл физика математика ақпараттық технология факультетінің жаңағы профессор оқытушыларының ғылыми потенциалы жоғары. Потенциалы жоғары, үш ғылым докторы жұмыс жасайды, және ғылым кандидаттары мен PhD докторлар жұмыс жасап жатыр. Жалпы факультетте қазір үш үлкен жаңағы ғылыми бағыт бойынша жаңағы гранттық темына тақырыпта отырып алып жұмыс жасалып жатыр. Тірдің жалпы алып атқан өзінің бағдарламасы бойынша студенттерге жасалып атқан үлкен жақсы орта, жақсы білім мен тәрбие берудің арқасында деп есептеймін. Университетте 28 кафедра, 28 ғылыми мектеп жобасы қолға алынды. Бұл жоба жаңа ғылыми мектептерді қалыптастыруды және кафедралар жанындағы академиялық және ғылыми ортаны дамыту үшін жұмыс істеп тұрған ғылыми мектептердің жұмысына жаңа серпін беруді көздейді. Соңғы кездері университетпенен біздің әлеуметтік әріптестерігіндегі байланысымыз өте жақсы, жақсарды. Себебі біз келісім жасалғанда, әлеуметтік әріптестік келісім жасалғанда міндетті түрде осы университеттегі оқытушы профессорлар мен сондай-ақ техникалық қызметкерлер осылардың әлеуетін жақсарту жолында көптеген шараларға жаңа тың бастамаларды қосып өзінің ойларын білдіріп отырады. Осында қызмет ететін техникалық қызметкерлер бар. Осыларға университеттің есебінен сауықтырды бір жолға беріп отырса, нұр үстіне нұр болар еді. Сондай-ақ бізде жұмыс жасап жатқан осында жүргізушілер бар, техникалық қызметкерлер. Осыларға бір тағы да бір көңіл бөлсе, нұр үстіне нұр болар еді. Өткізілген жиында студенттердің ұсыныс пікірлері айтылды. Ректор Саламат Тұрмұханұлы келесі жылы еліміздің ұлттық құрылтайы сарайшық жерінде өтеді деп күтілетінін атап өтті. Сондай-ақ болашақ туризм саласы мамандарын даярлауға баса мән беріліп отырғанын жеткізді. Басқосу соңында университет ректоры қатысушыларға ризашылығын білдіре отырып, кездесуде айтылған ұсыныс пікірлердің ескеріліп, шешімін табатынын айтты. Нұрлыбек Бақтайбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атырау. Ақтөбе облысында 700 келі тартатын жылқы бағылады. Қала маңындағы шаруашылықтарда тұқымы ірі жылқы шаруашылығы табысты дамуда. Жергілікті мал өсірушілер атақты мұғалжар жылқы тұқымы мен селекциялық асыл тұқымды будандастырған. Асыл тұқымды жылқылар көрмесі жайлы Айдос Мәлігұлы айтады. Жоғары өнімділік және төзімділік бұл асыл тұқымды жылқылардың айрықша қасиеті. Бұл тұқымның айғырының тірілей салмағы 700 келіге жетеді. Көрмеде мұғалжар тұқымының үздік түрлері таныстырылды. 1998 жылы ақтөбелік селекционер Серікбай Ырзабаев олардың тұқымын алғаш өсірген. Бұл Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін өсірген алғашқы отандық тұқым. Өнімді бағытта ішкі селекциямен өсірілетін жалғыз тұқым. Кеңес одағының әлемдік тәжірибесінде мұндай тұқым болған жоқ. Ақтөбе облысында жылқы саны 270 мыңға жеткен, оның 15 мыңға жуығы мұғалжар тұқымы. Бұл жылдың төрт мезгілінде ен далада жайылатын жылқылар. Олардың өніміне сұраныс та жоғары. Мысалы, бие сүтінен жасалған қымыз жоғары құндылыққа ие. Мұны ғалымдар жылқы қоректенетін дала шөптерінің құрамымен байланыстырады. Очень полезны для организма и отсюда шөптері негізінен жусан, олар ағзаға өте пайдалы. Осы жерден май қышқылдары өндіріледі. Арахидон, линол, линолен. Олар ағзаға еніп токсиндерді байланыстырады, денені жасартады. Мұғалжар тұқымының 25 жылдығына арналған семинарға еліміздің түкпір-түкпірінен ғалымдар мен фермерлер жиналды. Оларды мал шаруашылығындағы селекциялық жетістіктер қызықтырады. Аймақтың климаттық жағдайлары мен топырағын зерттеу отырып, олар етті және сүтті бағыттағы жоғары өнімді асыл тұқымды жылқыларды өсіру үшін тұқымды жетілдіруге ниетті. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймарат Жағыппар, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Жасөспірімді алдап, ұялы телефонын ұрлаған күдікті ұсталды. Оқиға осыдан 2 күн бұрын тіркелген. 9 жасар жасөспірім үйіне келіп, ұялы телефонының жоғалғанын айтып, болған жағдайды әкесіне баяндап береді. Одан әрі әкесі мен баласы полицияға жүгінеді. Әңгіме барысында ұлы аулаға бейтаныс ер адам келіп, оның көзін басып, ойнағандай сыңай танытып, кейін кетіп қалғанын айтады. Жасөспірім ер адамның түр тұлғасын сипаттап береді. Қолданылған жедел іздестіру іс-шаралары барысында криминалдық полиция қызметкерлері орнатылған бейнекамералар арқылы күдіктіні анықтап қолға түсірді. Ол 1986 жылы туылған Орал қаласының тұрғыны екені белгілі болды. Және одан кәмелетке толмаған оқушының ұялы телефоны тәркіленді. Күдікті Орал қалалық полиция басқармасы уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды.
және Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191 бабының 1 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалы өкілдері Бөле колледжінің студенттерімен алаш идеясын жаңғыртуды талқылады. Кездесуде партия төрағасының бірінші орынбасары Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясының ұйымдастыруымен өтетін 21-ші ғасырдағы алаштың Ақжолы 12 жалпы ұлттық дәстүрлі байқауына қатысу шарттарын айтып өтті. Алаш зиялыларының азаттық жолындағы ерліктерін тәуелсіз ұрпаққа дәріптеу мақсатында Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалының өкілдері жастармен, студенттермен кездесу өткізді. Алаш арыстарының ұлтшандылығын насихаттауға назар аударылуда. Бұл ұғым еліміздің дамуына қажет, дейді ақжолдықтар. Бұдан басқа қоғамды толғандырып отырған мәселелер сөз болды. Жемқорлықты тек отансүйгіштіктің, елге адал қызмет етемін деген патриоттық сезімнің арқасында ғана жоюға болады, дейді Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағамбет. Дәнекерлеуші болу мүмкін, электрик болу мүмкін. Әркім өз ісінде мықты болса, әркім өз ісінде жауапкершілігі мол болса, осының өзі отан сүйгіштік. Осының өзі елге деген болсын деген сөз. Біздер жемқорлықпен күрескіміз келеді, жемқорлықты жеңу мүмкін емес, егер әрбірінің жүрегінде отанға деген сүйіспеншілік болмаса. Отанға деген сүйіспеншілігі бар азаматтар ешқашан өзінің мемлекетінің қоржынына қол салмайды. Тарихымыз көп жылдар бойы терең бойлап зерттелмей қалғанның өзінде бүгінгі ұрпақтың ұлтқа деген жанашырлығын байқауға болады, дейді қоғам белсенділері. Өз ұлтымыздың тарихына деген халықтың, ел жұрттың, жастардың махаббаты оянған тұс дәл осы кезеңде есептеймін. Оның бір ғана айқын мысал ретінде мен әдебиет ретінде айтайын. Алихан деген атын көбейгені, иә? Алихан деп баласына жұрт ат көбірек қоятын болды. Мағжан деген ат көбірек қоятын болды, иә? Роберт пен Тимурға қарағанда қазір Алихан деген ат көп. Жақында ғана ел кинотеатрларында «Оян Қазақ» фильмінің эфирден алынып тасталуына қатысты сұраққа да жауап берілді. Оның астарын түсіну маңызды, ұлтаралық қақтығыс тудыру мақсат емес, деді Бағдат Ізмағамбет. Бұл жерде тарихқа көз жүгірту мен ұлттық идеологияны насихаттау маңызды. Бұл жерде идеологиялық тұрғыдан ол фильм мына жастардың сол ішінде ұлтқа деген жанашырлығын ояту үшін жасалған дүние болу керек еді. Кей жағдайларда бізге мәселені басқа қырынан сыртын жон терісін басқаша қырып көрсеткісі келеді. Содан қапаланамыз. А негізгі фильмнің идеологиясы ұлттық танымдық дүниеде өте бір пайдалы істері көп фильм. Ұлттық рухты көтеретін бұндай шараларды кең көлемде өткізуге де ұсыныс тасталды. Тап осындай отырысты елік конференция ретінде ме біздер енді мына может быть мына үлгілі оқушылар ма жиналған, бір енді қаймақ жиналады ол қай кездеді. Бірақ та сол тұтас колледж деңгейінде тап осындай бір конференция ма, тап бірдеме осы ақпарат, осы мәлімет бәріне жеткізілсе деген ұсыныс. Сөз соңында Ақжол демократиялық партиясы өкілдері 2023 жылғы 21-ші ғасырдағы алаштың Ақжолы 12 жалпы ұлттық дәстүрлі байқауы туралы айтып берді. Қатысу үшін алаш қозғалысын зерттеумен айналысып жүрген 18 бен 35 жас аралығындағы Қазақстан және шетел азаматтары өздерінің жеке жұмыстарын 30-шы қазанға дейін ұсына алады. Мөлдір Садырғалиева, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Шыңғырлау ауданы Ақбұлақ ауылындағы білім ошағында ұстаздар арасында дау шықты. Негізгі себеп мектеп директоры мен ұжым арасындағы келіспеушілік. Мұғалімдер директордың лауазымын асыра пайдаланып отырғанын айтып, шағымданып отыр. Бұл мәселе қашан шешімін табады деген бір топ ұстаздың арнамызға хабарласып, өз наразылықтарын айтты. Кішкентай ауылдағы жанжалдың дүмпуі аудан түгілі күллі облыс жұртының құлағына жетті. Мәселенің ақиқатын білуге арнайы ауылға жеттік. Қос ұстаздың арасындағы дау командалық алауыздыққа ұласты деп біздің арнаға хабарласқан тұрғындардың өтінішімен Шалғайда жатқан Ақбұлақ ауылына келдік. Білгеніміздей, екі тараптың да өз айтары шындығы бар екен. Білім ошағының мұғалімдері мектеп директоры негізсіз ақша жинайды, психологиялық қысым көрсетеді, мұғалімдерді алалайды, командалық арандатушылық тудырады деп шағымдарын айтты. Ахуал нашар болып тұр. Ол ахуалдың себепкері жаңа мектеп директоры. Мұғалімдерді алалап, жаңа екі жікке бөліп, жемқорлық мәселесі болып тұр. Оған
Сонағы біздер жоғарғы орындарға шағымданғамыз. Бұл жағдайдың өткеніне бір ай уақыт болды, бірақ шықандай шара қолданған жоқ. Мектеп директоры негізі бұл жағдай кезінде өз еркімен арызын жазып жұмыстан шығып кетті. Бірақ бір жұмадан кейін қайтып әкеліп болғысын орнына қойып қойды. 5 жыл болды жұмыс жасап отырым. Осы басшымен бірге аяқ бастық, бірге келетін 5 жылдың ішінде мен психологический давканы көрдім. И әлде көретін түрім бар сияқты, оны білмей бір Алла біледі. Біздің басшы ол барлық адамға, бар коллективқа бірдей қарамайды. Мысалға өзінің любимчиктері бар, былай жақсы жақын тартатын, и былай ұнатпайтын адамдар бар. Ол мысалы басшы болғасын, абысымен екі адам арасында болады, Ақбөй Серікқали мен Сәулем Еңгелдин. Ол екеуі екі түрлі адам. Ақбөй Серікқалин талап етсе, бәрімен ойнайтын жерде ойнайды, жаңа күлетін жерде күледі, айтатын жерде айтады. Жаңағы дейді. Именно біздің басшы ол дейтін ондай жоқ. Мысалы бір адамға күліп қарайды, мысалы кейбір адамдар газетке жазылады, кейбірлер жазылмайды. Мысалы анда бардық, мында бардық дейді. Мысалы егерде біз мысалға оның айтқанымен келіспейтін болсақ, мысалы қысым көрсетеді ғой жұмыс үшінде, бәрі артыңа түседі, үйдеді, бүйдеді. Алайда мектеп басшысының да өз айтары бар. Керісінше қызметкерлерім күйе жағып, менің жұмысымды жоққа шығарғысы келеді. Ұжымда ауызбіршілік болмаса, біздің мектеп аудандағы үздіктердің қатарына кірмес еді дейді. Мектепте ешқандай командалық алауыздық бар деп мен өзім ойламайын. Ондай командалық алауыздық мен ешуақта құрғанда емеспін. Психологиялық давка ешқандай ешуақта берілмейді. Мен өзім үнемі басшы болғаннан кейін әрбір педагогтың жағдайын түсінуге тырысамын. Олар үнемі өздерінің отбасылық жағдайларын айтады. Қандай уақытта да мен жалпы коллективқа қолдау білдіремін. Мен ол кісімен бірге бір ауыз сөзге келмей, екеуміз бірге жұмыс жасап келеміз. А мен бұны қайдан басталып, неге кім ойлап тұрған мен оны білмеймін. Жаңа ғана жаңа районының қыздары келіп, татуластырып кеттік деді екеуі. Біздер бұндай нәрсенің бәрін істеп отырық. Бұлар енді бір тынышталмайтын күйге жетті, да? Мысалға, жаңа директор кетіп те қалды. Арызын жазып кетіп те қалды. Оны енді районына келіп қайтадан алып келді мысалы. Енді өз айқайласқанда бір профсоюз арқылы шешілетін еді ғой. Мынау совсем жан жаққа бытырап кетті, көп болып кетті. Мысалы мен өзім оқушыларымнан ұяламын. Шағын ғана мектептегі Шудан аудандық білім беру бөлімі де құлағдар. Ондағылар бұл мәселе бойынша мынадай жауап берді. Қазіргі таңда бұл кісілер тарапынан құзырлы органдарға арыз түсірген. Құзырлы органдар қандай баға беретіні әзірше белгісіз маған. Сол себепті де соны күтеміз. Қазіргі таңда екі маманда жұмыстарында оқу процестері жүріп жатыр. Қос ұстаздың арасындағы айдан асқан даудың қалай шешіліп, қалай бітері белгісіз десе де, әр тарап өз шындығын алға тартып, мәселе бойынша дұрыс шешім қабылданады деп үміттенуде. Айдос Ашкенов, Нұрлан Қонашев, Нұрлан Шамгонов, ТТК 42 телеарнасы. Мүмкіндігі шектеулі жандардың қолөнер туындылары қойылған көрме ұйымдастырылды. Қазан қайырымдылық айы аясында облыстық 25 фестиваль Орал қаласында өтуде. Әр ауданнан көрме өнерпаздар шығармашылығы ұсынылған көрмеге біздің тілшілеріміз де қатысып қайтты. Қайырымдылық айлығы аясында өткізіліп жатырған 25-ші фестивальдік көрмеде неше түрлі туындыны кездестіруге болады. Бұл жерде тағдырдың сынағына қайыспаған жандардың туындылары бар. Яғни ауыл шаруашылығына қажетті техника, бұдан басқа қолөнер туындыларын көруге болады. Өңірдегі мүмкіндігі шектеулі жандардың шығармашылық қабілеттерін дамытуға және қолдауға арналған көрмеге түрлі аудандардан шеберлер жиналды. Солардың бірі Жаңақала ауданының тұрғыны Жаңағали Сәпиев. Мүгедектік оның шығармашылығын көрсетуге кедергі болмады. Азамат қолында бар материалдардан мамандандырылған ауыл шаруашылық техникасын жинақтаған. Жегім Сәпиев Жаңағали. Соның құрылмерінен жасаған шағын трактор, мотоцикл деп айтамыз. Соны алып келіп тұрған мен қолының шеберінен байқау дейді жаңағы. Сосын мына шағын ағаш өтетін не бар, станок. Сосын бесігіміз бар жаңағы, топпен тоқ арқылы шайқалатын. Көрмеде инженерлік топтамалардан басқа еңбек терапиясы аясында мүмкіндігі шектеулі қатысушылар жасаған сөмкелер мен картиналарда басқа да бұйымдар ұсынылды. Бұл өнер туындылары шабыттандырып қана қоймай, қатысушылардың дамуына ықпал етеді.
Я люблю заниматься творчеством. Мен үшін шығармашылықпен айналысу өте маңызды. Бұл қабілеттерімді дамытуға көмектеседі. Мен еңбек саңбақтарында тігу, жапсыру, сурет салумен айналысамын. Бүгін оны басқаларға көрсеткенім үшін қуаныштымын. Бұл іс-шара мүмкіндігі шектеулі жандарға өз таланттарын көрсетуге және басқалармен шеберліктермен бөлісуге мүмкіндік береді. Фестиваль мүгедектігі бар жандардың дайындаған концерттік бағдарламасымен аяқталды. Мөлдір Садырғалиева, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағпар, ТДК 42 телеарнасы. Қытайдың Ханчжоу қаласында өткен Азия ойындарында қос медальға қол жеткізген жерлесіміз ұлттық құрама мүшесі Мария Боровкова мен Данил Артюх орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз мәслихатына шақырылды. Олар спорттық додадан алған әсерлерімен бөлісті. Қытайдың Ханчжоу қаласында өткен Азия ойындарында үш медальға қол жеткізген жерлесіміз ұлттық құрама мүшесі Мария Боровкова мен судобынан қола медаль иегері Данил Артюх үш медальді ел қоржынына байлап Қазақстан жалпы есепте 11-ші орынға табан тіреген еді. Мария Боровкова байдарка және каноэ есуден халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Жасөспірімдер арасында екі дүркін әлем чемпионы, ересектер арасында әлем кубының кезеңінің жеңімпазы. Бүгінде ол Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің екінші курсында дене шынықтыру және спорт мамандығы бойынша білім алып жатыр. Проходили серьезную подготовку. Мен мұндай үлкен жарысқа бірінші рет қатысып отырмын. Қатысластар да осал болған жоқ. Бірақ біз бәрімізді салдық. Енді аздаған үзіліс алып, сосын сәуірде болатын халықаралық турнирге дайындаламын. Ол жерде олимпиадаға лицензия беріледі. Мені қолдаған барша жанкүйерге ризашылығымды білдіргім келеді. Мен Астанада дамылсыз 3 ай жаттықсам, Оралда анам 2 жылдай дайындады. Аспан асты еліндегі байрақты бәсекеде ел құрамасы 16, 22 күміс, 48 қоланы олжылады. Құрамындағы екі спортшымыз үмітті ақтап, елі қыласына ие болды. Және судобынан ұлттық құрама сапында өнер көрсететін өңіріміздің спортшысы Артюх Данил қола жүлдеге ие болды. Енді тағы бір атап өтетін жағдай осы Азия ойындарынан кейін осы Қытайдың Ханчжоу қаласында 22-28 қазан күндері Пара Азия ойындары өзірілуде. Оған облысымыздан үш қатысушы бар. Бұл пара таэквондошылар. Таэквондошы қызымыз Салимгалиева Мария. Мәдиям және пара дзюдодан Мамбетқұлов Рустам, Ажығалиев Талғат. Енді осы спортшыларымызға пара Азияда ойындарында сәттілік тілеймін. Енді қос спортшы алдағы олимпиада ойындарында ел намыс үшін тағы да бақтарын сынамақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді телекөрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзгеде ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке Кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.